Енді осы ауру туралы толығырақ айтып беру үшін біз ортамызға Гули ханымды шақырдық. Гули Әділ, генетик, медицина ғылымдарының кандидаты. Гули ханым, қош келдіңіз. Енді Нұржанды танып отырсыз, біраз уақыт бұрын Нұржан барлық бұқаралық ақпарат құралдары бетінде Нұржанның жеке өмірі туралы да, жалпы Нұржанға көмектесеміз деген оталар туралы да, дәрігерлер туралы да көп жазылды, көп айтылды. Және де соның соңы не болды екен, жағдайы қазір қандай екен деп арнайы бүгін Нұржанды біз Атыраудан алдырып отырмыз. Толығырақ тоқталсаңыз, осы ауруға байланысты. Мен Нұржан бауырымыздың науқасын оны бірінші рет анықталғаннан бері бақылап келемін. Өте қуанышты жағдай осы жасқа келіп, 26-ға толдыңыз ғой, қазір 26 жасында бойы өсіп, өзі жаңа кемелетке толып демекші. Бойы өсіп, сөзіңізді бөлемін. Бойы өспей қалу қаупі бар ма? Өспей қалу қаупі де бар. Бұның клиникалық түрлері көп, ол науқастың қай жастан басталғанына көп байланысты болады. Енді анасының сөзін тыңдадық жаңа, шамамен 5 жасар. 5 жасарда басталған, енді ерте түрі болады. Ерте басталған ауру негізінде сәл күрделілеу, қиындау өтуі мүмкін. Бірақ біздің қуанышымызға орай Нұржанның ауруы жеңіл түрде деп айталам, өйткені ішкі ағзаларында айтарлықтай өзгерістері жоқ. Тек терісінде өзгеріс, осы сырт көрінісінен кішкене бір жаңағы бет әлпетінде бір өзгерістер көп болған. Қазір енді мынау отадан кейінгі жағдай өте әдемі, жақсы. Былай егер де Нұржанды бұрыннан білмесек, бұны ауру деп те санамауымыз мүмкін. Өте жақсы, мен өте қуаныштымын бұл үшін. Ішкі ағзалары өте жақсы. Былайша айтқанда, ішкі ағзаларға зияны тимейді, бұдан былайды. Иә, негізінде бұл енді өте аз кездесетін науқас болған үшін мәліметтер өте аз. Негізінде өзіңіз айтқандай бір 80 адам қазір белгілі. Қазақстанда тек Нұржан біздегі науқас. Бұны енді дүниежүзі, Япония, Құрама Штаттар бәрі тексеруде. Ешқандай анық бір емі жоқ ауру. Бірақ симптоматикалық емменен өмірдің несін дұрыстау мүмкін. Яғни бұның өмір сүруіне жақсы бір жағдайлар жаратылуы мүмкін. Міне пластикалық операциядан кейін. Тек қана пластикалық операция арқылы ғана, ота арқылы ғана біз қартаюды тежей аламыз. Мен дұрыс түсініп отырмын? Иә, өкінішке орай солай, бірақ біздің қуанышымызға орай Нұржанда ішкі ағзаларында айтарлықтай өзгеріс жоқ. Яғни мен қазір онда өзінен сұрай болсам, Нұржан, қазір денсаулығың қалай, ішкі ағзаларың? Ондай алып баратқан, мені мазалап жүрген ондай ішкі ағзадан ондай қателік жоқ. Яғни жүрек, бауыр барлығы өзіңнің жасыңа сәйкес дамып жұмыс істеп тұр, иә? Дәрігерлер ол жағынан қорқыныш жоқ. Ол жағынан қорқыныш жоқ, мен өзім ақ сенім өткенде бәрі жақсы ойлады. Мектепте қалай оқыдың? Енді ел қатарлы бірдей оқыдық енді. Үш пен төртке деп қойды. Тілдікті көп болып кетті мектепте.